Алматыда нұрлы жер бағдарламасымен берілуі тиіс үйлерін ала алмай жүрген тұрғындар бүгін бас көтерді. Алғашқы жарнаны алған банк халықты тұрғын үй департаментіне, ондағылар Алматы қаласы жайлы қалалық орта басқармасына сілтесе, ол жақтағылар әкімдікке жіберіп халықтың жүйкесін жұқартып бітті дейді жиылғандар. Жұрттың басты талабы кезекке тұрып ақшасын құйып қойған үйлеріне кіру. Даудың басы дәл осы үйлер. Азаматтар мұндағы пәтерлер үшін банкке 2 миллион 200 мың теңгеден алғашқы жарнасында төлеп қойдық дейді. Алайда 2018 жылдың қараша айында пайдалануға берілуі тиіс үйлердің құрылысы әлі толық аяқталмапты. 20%-ымызды құйып алып отырмыз. Сол 20%-ды бізге бір аптаның ішінде құйыңдар деген. Соны біз жаңағы шынында келгенде әркімнен қарыз қалдық, құйып отырмыз сол үйді. Халықтың ақшасын алып тұрып, мына саялда үйді бермей отыр ол. Ол не деген сөз? Ол уже сыбайлас жемқорлық. Соның бәрін жек қойды. Әнем міне қоныс тойымызды тойлаймыз деп жүргенде арманымыз аяқ асты болды деген жұрт әкімдікке беттеді. Алайда әкімнің өзі де жандағы көмекшілері де халықты күтпеген сияқты. Елдің айғайынан кейін әкімдіктегі есіктер айқара ашылды. Ал Алатау ауданының басшысы Саялы 2 ықшам аудандағы үйлерге қалалық әкімдік тапсырыс бергендіктен мәселенің шешімін солардан сұрау керек екенін айтты. Управление строительства комфортной среды шақырамыз. Осы жерде жиналыс өткіземіз. Ол кісілер сіздерге нақты жауабын береді. Көп ұзамай Саялыға жауапты екі басқарма басшылары келіп жетті. Бірінші үйлерге бізде бірінші шілде күні мысалы бізге құжаттардың бәрін толық постановлениені өткізсе басқарма, құрылыс басқармасы. Біз екі аптада жаңағы договор құпиядарды жасаймыз. Құдай қаласа дегенді Оразадағы уәде деп ұқты халық. Егер де шенеуніктер сөзінде тұрмаса, аштық жариялаймыз деп тарқасты жиналғандар. Ерғанат Көбжасар, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.